Барша жүргізушілер хабардар болсын және сақ болыңыздар. Сәлеметсіздер ме, қымбатты көрермен! Біздің арнамызға қош келдіңіз! Әлемде және Қазақстанда болып жатқан жаңалықтарды ең біріншілерден болып білу үшін біздің арнамызға жазылып өтіңіз. Біз сіздерге ресми жаңалықтарды ең біріншілерден болып жеткіземіз. «ҚазАвтоЖол» жүргізушілерге үндеу жасады. Синоптиктердің ақпаратына сәйкес, еліміздің басым бөлігінде күн райы құбылмалы болады. Осыған орай көлік жүргізушілерін ауа райының өзгеруін мұқият қадағалап отыруға шақырамыз. Қалыптасқан ауа райы жағдайын ескере отырып, қашықтықты сақтап, жылдамдық режимін асырмау маңызды. Сырғанауды болдырмау үшін кенеттен маневр жасамаңыз, жол белгілерін ескеріңіз, делінген ұлттық компания таратқан хабарламада. Компанияның мәліметінше, республикалық маңызы бар күре жолдарда қысқа күтіп ұстау жұмыстары басталды. Күре жолдардағы ахуалды 14.03 байланыс орталығы арқылы білуге болады. Басқаларды тезірек хабардар болу үшін видеомызды жақындарыңызға тарату және де лайк басуды ұмытпаңыз. Қымбат көрермен, жақсылық тарату оны жасаумен тең екенін ұмытпайық. Бізді бақылауды жалғастырыңыз.